Бірнеше айдың ішінде 21 тұрғында 2 доңғалақсыз темір тұлпарсыз қалдырған келтірілген шығынның жалпы сомасы 2,5 миллион теңгеге жуық. Қаскөй қопқабатты үйлердің кіреберісіне кіріп, баспалдақ алаңда қалдырылған велосипедтерді ұрлаумен айналысқан, ал дөңгелекті құлыптау құрылғыларын қысқышпен кесіп жүрген күдіктіні тәртіп сақшылары бейнебақылау камераларының көмегімен анықтады. Ол бұрын ұрлық жасаған үшін сотталған қала тұрғыны болып шықты. Рецидивисті қамауға алынды. Әл-Фараби аудандық полиция бөлімінің тергеушілері барлық айғақтарды жинап, қылмыстық істі сотқа жолдады. Қылмыстар сериясы үшін ер адам 2 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеуге, не сол мерзімге бас бостандығынан айыруға жазалануы мүмкін.